Плюс алты науқас. Елімізде коронавирус жұқтырғандардың саны 70-ге жуықтады. Әлемде 100 мың адам жазылып шықты. Ал індет ошағы болған Уханьда карантин алынып тасталады. Бұл туралы сәлден кейін. Төтенше жағдайдың жазасы. Республикада уақытша режимнің тәртібіне бағынбаған 200-дей азамат ұсталды. Олар қандай заң бұзушылыққа барған, Арай Сүгірбай анықтады. Шетелден оралды. Бішкекте емделген балалар елге қайтарылды. Польшадан да 200 отандасымыз Қазақстанға жеткізілді. Тексеріс қалай жүріп жатыр? Қауіпсіздік шараларын тілшілеріміз назарына алды. Қауіпті карта. Енді EGOV.KZ сайтында вирусты жұқтырғандар және олармен байланыста болғандар туралы ақпарат жарияланып отырады. Біз біргеміз, көмекке мұқтаж 5000-нан астам отбасына жәрдем беріледі. Атамекен бизнес телеарнасының тілшілері елдегі коронавирус жағдайы мен осы сағаттағы ахуал жайында толық ақпаратта назарларыңызға ұсынуға дайын. Студияда Қайырбек Баймырза, қайырлы кеш. Қазақстан коронавирус тіркелген мемлекеттер санатын өзгертті. Жаңа тізімде 2-ші және 3-ші санатты елдер жоқ. Онда тек 2 санат бар. Бірінші 1А категориясына Франция, Иран, Италия, Үндістан, Испания, Малайзия, Германия, Таиланд, Біріккен Араб Әмірліктері, Шри-Ланка және Египет мемлекеттері кірген. Ал 1Б-ға коронавирус инфекциясы тіркелген әлемдегі барлық мемлекеттер енеді. Соңғы мәлімет бойынша елімізде коронавирус жұқтырғандар саны 68 адамға жетті. Осылайша бір тәулікте тағы 6 адамның дертті жұқтырған анықталды. Соңғы 6 дерек Елорда мен Алматыда тіркелген. Қауіпті инфекцияны жұқтырған 35 науқас Нұр-Сұлтан қаласында оқшауланған. Тағы 29 пациент Алматыда карантинде жатыр. Ал 2 адам қарағандылық дәрігерлердің жіті бақылауында. Сондай-ақ Алматы облысы мен Ақтөбе облысында індетті жұқтырған 1 адамнан бар. Ал әлем бойынша коронавирустан жазылып шыққандар қатары артып келеді. Осыған қарамастан Токиода өтуі тиіс олимпиада кейінге шегерілді. Себебі вирустың таралу қаупі әлі жоғары. Қолда бар мәліметке сүйенсек, жер жаһанда 382644 адам ауырып жатыр. 16,5 мың науқас қайтыс болған. Қытайда тағы 78 адамның вирус жұқтырғаны белгілі болды. Оның 74-і елге сырттан келгендер. Сонымен бұл жақта ауруға шалдыққандардың жалпы саны 82 мыңға жетті. 3270 азамат өмірден өткен. Еуропада 195 мыңдай азамат төсек тартып жатыр. Ең қиын жағдай Италияда. Мұнда бір тәулікте 600-ден астам адам көз жұмды. Ал ауырып жатқандар саны 64 мыңға жуықтап қалды. Кісі өлімі 6077. Содан кейінгі қауіпті аймақ АқШ. Онда ковид жұқтырғандардың қатары 46450. Адам шығыны 550. Бір тәулік ішінде 100 азамат көз жұмған. Қалыптасқан эпидемиологиялық ахуал қор нарықтарында әлсіретті. Бүгін АқШтың негізгі индекстері 2016 жылғы ең төменгі көрсеткішке дейін түсіп кетті. Артынша Трамп экономиканы құтқару үшін 3-4 айдан бұрын барлық шекараны ашып жұмысты бастау керек деді. Оның айтуынша мұндай жағдайға төзіп әрекетсіз отыруға болмайды. Күні кеше оқшауланған Германия канцлері де енді жұмысқа шығады. Себебі Ангела Меркельден коронавирус анықталмаған. Бастысы қарттарды қамқорлыққа аламыз. Вирус кеңінен таралып кеткен Нью-Йорк сияқты қалаларды қатаң бақылауға аламыз. Басқа да штаттар қараусыз, қамқорлықсыз қалмайды. Дегенмен осылай бәрін жауып отыра бермейміз. Әрекет ету керек. Бұл уақытта індет ошағы болған аймақтан жағымды жаңалық келіп түсуде. Ухань қаласындағы карантин 8 сәуірде алынатын болды. Ал теміржол вокзалы болса есігін ертеңнен бастап ашуға дайын. Десе де эпидемиологиялық жағдайда бақылауды ұстау үшін 2 апта бойы талдау жүргізіледі. Вирус жұқтырғандар анықталмаса 8 сәуірде 2 ай бойы қамалып отырған провинциядағы тіршілік қайта жанданады. Барлық жол қатынасы бұрынғы қалыпқа келеді. Бейжіңдегі билік Хубей провинциясындағы шектеулерді біртіндеп азайту туралы шешім қабылдады. Уханьдағы вирус жұқтырған тұрғындар тағы 2 апта карантинде отырады. Денсаулығында еш кінәраты жоқтарғана жұмысқа шығады. Оларда қатаң бақылауда болады. Коронавирус тестін тапсырмағандар қызметке қабылданбайды. 23 қаңтардан бері толық жабылған Уханьда қазір ешкім көшеге шықпайды. Қозғалысқа шектеу қойылған, тек арнайы қызмет өкілдері ғана далада жүр. Егер бақылау кезінде ешкімнен вирус анықталмаса, 60 миллион халқы бар Хубейдегі тіршілік бұрынғы қалпына келеді. 23 қаңтардан бері Уханьдағы көлік қозғалысы жаппай тоқтатылды.
бүгінге дейін ешкім жолға шыққан жоқ. Барлық тұрғын тәртіпке бағынды. Осы үшін оларға деген ризашылығым шексіз. Соңғы 5 күнде бұл жақтан вирус жұқтырған бірде бір адам тіркелген жоқ. Дегенмен бұл бүрікті аспанға ататын уақыт емес. Сарапшылар індеттің екінші толқыны басталуы мүмкін деп отыр. Өйткені шетелден вирус жұқтырып келгендер бұл жақта да бар. Ресми мәліметке сүйенсек, коронавирус анықталған 81553 адамның 60323-ы құлан таза айығыпты. Қазір Уханьда қызмет еткен дәрігерлердің дені көмек көрсету үшін Италия, Франция, Британия және Мысырда жұмыс істеп жатыр. Бішкекте ем алған атыраулық балалар елге оралды. Бүгін таңғы сағат 7-де 21 адам арнайы әскери ұшақпен жеткізілді. Бортта церебралды сал ауруына шалдыққан 9 бала мен олардың ата-аналары болған. Елге келісімен олардан коронавирусқа қарсы сынама алынған. Қазір психологтар жұмыс жүргізуде. Отанға оралған ерекше балалар 2 апта бойы Қырғызстанда ем алып, кейін әуе рейстерінің тоқтатылуы салдарынан елге жете алмаған. Елшілік өкілдері азаматтарға барынша көмек көрсетіп, билікке хат жолдапты. Ізінше бүлдіршін жерді тасымалдау үшін қорғаныс министрлігінің авиациясы жұмылдырылды. Елшіліктің ұжымы өздері ақша жинап, үйдейімізге йогуртын, балдардың памперсін әйтеуір бәрін әкеліп, сөйтіп, разы қазіргі жағдайымыз жасады біздің. Сосын бір күні уже борт бөлетін болды сіздерге деп қуаныштықалар келіп, оған Қазақстанда. Бүгін таңда 7-де түстік Атырауға келіп, Аллаға шүкір, қазір уақытша оқшау болдамыз, бізден анализ алып, қорытындысын күтіп отырмыз. 8 сағаттың ішінде шығады екен. Бұйырса сол бәрі жақсы болып шықса, осы жерден үйімізге таратады. Сондай-ақ Польшадан 207 қазақстандық елге жеткізілді. Басым бөлігі Еуропада білім алған студенттер. Қатаң режимге қарамастан Варшавадағы елшілік оларды қайтару үшін жергілікті билікпен арнайы келісім жасаған. Соған сәйкес қазақстандық азаматтар Скат әуе компаниясының арнайы чартерлік рейсімен елге жеткізілді. Елімізде төтенше жағдайдың ережесіне пысқырмайтын тұрғындарға қатаң шаралар қолданылып жатыр. Тіпті уақытша режимнің тәртібіне бағынбаған 218 азамат ұсталды. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілдері айтты. Тұтқындалғандардың көбі жалған ақпарат таратқан үшін жауапқа тартылды. Оған қоса заңсыз маска тігіп, оны қымбатқа сатқан айлакерлер жазаланды. Істі болғандардың қатарында карантиндік оқшаулаудан бас тартқан азаматтар да бар. Мән-жайды әріптесім Арай Сүгірбайдан сұрап білейік. Тілшіміз бізбен байланысқа шығып тұр. Арай, кеш жарық, заң қырына ілігіп жатқандар қай өңірдің тұрғындары екен? Қайырбек, өзіңіз білесіз ғой, бүгін елімізде төтенше жағдайдың енгізілгеніне 9 күн болды. Осы аралықта 218 азамат ұсталған. Ішкі істер министрлігінің таратқан мәліметіне сенсек, тәртіпке бағынбағандардың көпшілігі Түркістан облысында. Ізін ала Павлодар өңірі, Нұрсұлтан, Шымкент және Ақтөбе облысы тұр. 26 азамат жалған ақпарат таратқан үшін жауапқа тартылды. Айта кетейік, шындыққа жанаспайтын хабарлама үшін 7 жылға бас бостандығынан айырыласыз. Немесе 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейсіз. Бұл 2,5 миллион теңге шамасында. Мұндай хабарламалар қоғамда дүрбелең мен үрей туғызады. Көбіне көп осындай ақпараттар әлеуметтік желілер мен мессенджерлерді бақылау кезінде анықталады. Ал мұндай хабарлама авторлары мен таратушыларын полиция қызметкерлері анықтап, жауапқа тартады. Тағы 4 азаматқа қатысты сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Олар карантиндік оқшаулаудан бас тартқан. Мысалы, Түркістан облысының тұрғыны ауруханадан қашып кеткен. Ал Нұрсұлтанда коронавирус жұқтырған әйел кіммен жақын байланысты болған туралы айтудан бас тартты. Ескерте кетейік, мұндай заңбұзушылықтарға 2000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады, немесе 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Бұдан бөлек, жабық қаладан жолаушыларды алып шығуға уәде берген таксист 15 күнге қамауға алынды. Елорда шекарасынан жаяу өтпек болған 4 азаматқа да сондай жаза тағайындалды. Тәртіпке бағынған құл болмайды дейді. Мұндай кезеңде заң бұзушылықтарға жол берілмейді. Кез келген заңсыздық қатаң жауапқа тартылады. Карантин ерте аяқталсын десек, тәртіпке бағынып, жауапкершілікті терең сезінуіміз керек. Жаппай шараларға тыйым салынғанына қарамастан, Көкшетауда ресторан басшысы 100 адамға банкет өткізген. Елордада да кешкі сағат 10-нан кейін жұмыс істеуін тоқтатпағандар да бар. Бұдан бөлек 6 адам заңсыз маска тігіп және антисептиктерді дайындап, оларды қымбат бағаға сатқан. Рейдтік шаралар кезінде 4000 маска мен 5000 литр дезинфекциялық заттар тәркіленді. Айта кетейік, жалпы төтенше жағдай кезінде 100-ден астам заң бұзушының ісі сотқа жолданған.
Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Қайырбек, тізгін өздеріңізде. Соған қарағанда қалтамыз босап қалмас үшін карантиндік шараларды қатаң сақтауға жеттейсің ғой. Жалпы оның деніміздің сау болу үшін жасалып жатқан ұмытпайық. Рахмет, Арай Сүгірбай бізбен байланысқа шықты. Ал елорданы су басу қаупіне байланысты төтенше жағдай уақыты созылуы мүмкін. Ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильиннің айтуынша, негізгі шешімді қала әкімі қабылдайды. Ескерте кету керек, мұның коронавирустың салдарынан енгізілген төтенше жағдайға қатысы жоқ. Сондықтан қауіпсіздікті қамтамасыз ету мерзімі ауа райының қолайсыздығымен байланысты өзгермек. Вице-министрдің айтуынша, биыл былтырғыдай қауіп байқалмайды. Осы күнге дейін бірде бір су басу фактісі тіркелмеген. Өзендер мен су қоймаларындағы тоңды жібіту үшін 120 арнайы жарылыс жұмыстары жүргізіліп, 15 миллион текше метр қар шығарылған. Резервте қаржы жетеді, дейді Юрий Ильин. Заложено около 34 миллиардов тенге. Жалпы аймақтар бойынша 34 миллиард тенге жинақталған. Әлі олардың бір тиыны да жұмсалған жоқ. Су басу қаупі бар өңірлер қатарында бұрынғыша Ақмола, Қарағанды, солтүстік Қазақстан, Павлодар, Қостанай, Шығыс Қазақстан облыстары бар. 2000-ға жоқ техника дайын. Егер ол техника мен жұмыс күші жетпесе, Шымкент, Жамбыл, Қызылорда аймақтарынан тартылады. Елімізде коронавирус қаупы жоғары аймақтардың картасы жарияланды. Енді ауруды жұқтырғандар және олармен байланыста болғандар туралы ақпаратты онлайн көруге болады. Ол үшін egov.kz сайтындағы интерактивті картаға кіру керек. Қай аймақта науқастармен байланысқа түскен қанша азамат бар, олардың нешеуі ауруханада жатыр деген сынды сұрақтарға жауап алуға болады. Бұл сервис коронавирус індетімен күресіп жатқан өзге елдердің үлгісінде жасалған. Тек ақпарат таратып қана қоймай, халықтың жауапкершілігін арттыруға, гигиена шараларын күшейтуге, карантин режимін сақтауға бағытталған. Жақын арада осындай сервистің EGOV Mobile мобильдік қосымшасы да пайда болады. Сондай ақ, порталда интерактивті картамен бірге коронавирус бойынша жиі қойылатын сұрақтар мен жауаптар базасы орналасқан. Карантин онлайн қызметтің жұмысын жандандырды. Бүгінде көптеген компания жұмысын ғаламтор арқылы жүргізіп отыр. Университеттердегі оқу процесі қашықтықтан оқыту режиміне көшкен. Әріптесім Әнуар Карбозов Алматының қазіргі тыныс тіршілігі туралы баяндап береді. Go to page 148, find data storage unit 12. Тек бір Алматы ғана емес, еліміздің барлық студенті дәл осылай онлайн түрде білім алуда. IT университетінде дәріс беретін Әлібек Бегалинов әу баста қиынға соғар деп ойлағам дейді. Алайда бір келкі кестемен жоспар құрылғаннан кейін барлығы оң шешіліпті. Ғаламтордың ғаламат арқылы үйге қамалған жастар дер кезінде сабақтарын өтіп бағдарламадан тыс қалып жатқан жоқ. Мы были вынуждены перейти практически... Қазіргі сандық технологияларға байланысты онлайн режимде оқуға ешқандай кедергі жоқ. Оқытушы ретінде ешқандай проблемаларға да тап болмадым. Студенттер тарапынан да ыңғайсыз қиналып жатырмыз дегенді естімедім. Қазір көптеген арнайы бағдарламалар іске қосылған. Одан білім сапасы төмендемейді. Керісінше тәлімгерлермен көп уақыт өткіз аламыз. Бұрындары тек шектеулі уақыт болса, қазір жоқ. Ал медицина қызметкерлеріне еріктілер қосылып, оларға қол ұшын созуға дайын екендіктерін көрсетті. Бибінұр Байжігіт сияқты еріктілердің басын қосқан штаб қала бойынша бірнеше жерде құрылған. Онда кемі 30 адамнан бар. Бір адам бір күн жұмыс істеп, екі күн демалады. Олар ардагерлерге, әлеуметтік осал топтарға негізгі керек жарақтарды жеткізуді де қолға алған. Арнайы гигиеналық пакетте жеке басын еласы сақтауға арналған сабындар, үй жағдайында қолданатын антисептик, қалтада алып жүруге арналған антисептиктер, және медициналық маскілер, және коронавирустан сақтанудың ережелері жазылған арнайы парақшалар салынған. Карантин жарияланғалы коммуналдық қызметтің жұмысы қиындай түсті. Қазір Алматыда қоқыс көлемі 150%-ға артқан. Қала әкімінің орынбасары Ерлан Қожағапанов шаһарды тазалауға білек сыбана кірістік дейді. Мусор мы вывозим, у нас 30. Күнделікті қоқыстарды Қарасай ауданындағы полигонға апарып тастаймыз. 30 арнайы техника кіріскен бұл жұмысқа. Карантин басталғаннан бері тасталынып жатқан қоқыс көлемі 150%-ға ұлғайды. Кей жерлерден тасып үлгере алмай жатырмыз. Сондықтан қала тұрғындары бұған түсіністікпен қараса дейміз.
Тұрғындардың дені жұмыстан босатылып, үйде отырғандықтан қоғамдық көлікпен жүретіндер саны бірден 70%-ға төмендеп кеткен. Осыған байланысты бүгіннен бастап автобустар мен троллейбустар сағат 21:00-ге дейін жүреді. Ал карантин нақты қашан алынып тасталатыны әзірге белгісіз. Әнуар Карбозов, Руслан Мухамедияров, Атамекен бизнес арнасы, Алматы. Ресей жарма экспортына уақытша тыйым салды. Қауіпті індеттің таралуына байланысты көрші елде де күріш пен қара құмыққа деген сұраныс күрт артқан. Алайда қазақстандық сала мамандары алаңдауға негіз жоқ деп отыр. Сөздеріне сенсек, елімізде жарманың қоры жеткілікті. Наурыз айында сату көрсеткішінің 3 айлық нормасы орындалыпты. Сол себепті алдағы айларда аталған өнімге деген сұраныс төмендеп, ірі өндірушілер тауарларын сату үшін тіпті бағаны да төмендетуі мүмкін деген болжам айтуда. Айта кету керек, еліміз өткен жылы сырттан 20 мың тонна жарма импорттаған. Омск қаласындағы әріптестерім хабарласып, жарма саудасы тұрып қалғанын баяндап жатыр. Дүкендер қоймаларын қайта толтырып қойған. Алайда тұрғындар арасында сұраныс жоқ. Сатып алуды қойған. Менің болжамым бойынша жарма экспортына тыйым 2 аптадан кейін алынып тасталады. Біз біргеміз акциясы аясында елордадағы көмекке мұқтаж 5000-нан астам отбасы әлеуметтік пакет алады. Бір шаңыраққа берілетін жәрдемге бірінші қажеттілік тауарлары мен гигиеналық заттар жиынтығы кіреді. Негізінен бұл шара өмірде қиын жағдайға тап болғандар мен аз қамтылған көп балалы отбасыларға және қарт адамдарды қолдауға бағытталған. Ал ондай азаматтардың тізімі әкімдіктен алынады. Азық-түлік пен шаруашылық тауарлары қаладағы сауда орталықтарының біріндегі қоймада жинақталады. Содан кейін жастар ұйымдарының мүшелері мен еріктілер әлеуметтік пакеттерді мұқтаж отбасыларға таратады. Еске сала кетсем, біз біргеміз акциясы 19 наурыз күні басталды. Бүгінге дейін Астанада 1300 отбасыға көмек көрсетілген, алдағы уақытта аталған қайырымдылық шарасы Алматыдағы 7000-дай отбасын қамтиды деп жоспарлануда. Пандемия кесірінен тұрақты табысынан айырылған қазақстандықтардың саны артуы мүмкін. Экономистер осындай болжам жасады. Мемлекет басшысы төтенше жағдай режимі аяқталғанша жұмыссыз қалған қазақстандықтарға ай сайын 42500 теңге көлемінде көмек көрсетілетін мәлімдеген болатын. Алдын ала болжам бойынша бұл көмекке шамамен 1,5 миллион азамат ілінеді. Әлі де жаңағындай жетілдіру керек, өйткені бізде бұл коронавирустың жалпы таралу аумағы, оның қандай бизнестің түрлеріне ол мемлекет қызметкерлері болуы мүмкін, немесе тағы да басқа осындай халыққа қызмет көрсететін, тұтынушылық қызмет көрсететін халықтардың арасында көп таралғандықтан, жалпы бұны тағы да тиянақтау керек, бұның да саны өсіп кетуі болжамдалып отыр. Бәйтерек ұлттық басқару холдингіне қарасты компаниялар ипотека төлемдерін 3 айға шегере тұруға шешім қабылдады. Президенттің тапсырмаларына сәйкес, уақытша қаржылық қиындықтарға тап болған жеке және заңды тұлғалар үшін холдингтің еншілес ұйымдары атап айтқанда Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі, Қазақстан ипотекалық компаниясы және Бәйтерек девелопмент барлық төлемдер бойынша негізгі қарыз бен сыйақы сомасын қоса алғанда тұрғын үй және тұрғын үй емес жылжымайтын мүлік объектілеріне қатысты барлық мәмілелер бойынша айыппұл мен өсім ақына есептемей, маусым айына дейінгі төлемдерді кейінге қалдыратын болады. Сондай ақ холдинг таратқан мәліметте төлемдерді кейінге қалдыру үшін мемлекеттік операторларға интернет арқылы өтініш беруі керектігі айтылған. Барлық сұрақтар мен кол орталықтардың нөмірлері бойынша хабарласуға болады. Олар экранда көрсетілген, әр өтініш жеке тәртіппен қаралады. Төлем жасау кестесі ауыстырылады. Олар 3 айға кейінге шегерілгеннен кейін сол уақыт аралығына кредиттік каникул жариялануы мүмкін. Сыйақы мен негізгі қарыздар бойынша төлем жасалмай, графикте 0 деп көрсетіледі. Кейінге қалдырылған қарыз басынан есептеліп, ипотека уақытына тең бөлінуі мүмкін. Немесе жалпы қарыз уақыты 3 айға созылады. Бірақ бұл ипотекалық несиені кешіру емес, кейінге қалдыру ғана. Банк жүйесі несиелер бойынша ақылға қонымды механизм құру тиіс, әрі оған барлық тарап қатыстырылуы шарт. Мемлекет, банк, бизнес және халық, демек бұған сәйкес билік пен қаржы институттары бұқараның қиналмай несиелерін төлей алу үшін оңтайлы жағдай жасауға міндетті. Ұлағат консалтинг групп компаниясының жетекшісі Марат Қайырленов
арнамызға осындай пікірін жеткізді. Маманның айтуынша, ол үшін бірінші кезекте банктер ұжымдық ішкі коррупцияны тоқтату керек. Әйтпесе, мемлекет берген ақша шын мұқтаж кәсіпкерлердің қолына жетпеуі мүмкін. Екінші, билік пен банк көмек көрсету міндеттерін теңдей бөліп алуы қажет. Үшінші, бюрократия жойылуы керек. Сонда яқ сарапша, ұлттық компанияларға депозиттің қайтарылуы мүлдем ақталмайтын әрекет екенін айтады. Возврат депозитов. Ұлттық компаниялардың депозиттерін қайтару бұл бұрыннан айтылып келе жатыр. Бірақ енді оның нәтижелі боларына дауласушылар бар. Өйткені бізде банк активтерінде кредиттер 50%-дан аз, ал ауданда 40%-дан төмен. Яғни банктердің бос ақшасы көп. Сондықтан бұл депозиттердің жаңа ағыны болып тұр. Қаржы институттары үшін қаншалықты өсекте екенін білмеймін. Қайрат Қайырленов әзірге бірер айға болса да мұнай секторына тұрақтылығын сақтап қалуға мүмкіндігі барын айтады. Себебі шикізат экспортынан кіретін табыс олар үшін қазір ескі тарифті 60%-ға сақтап тұр. Одан кейін қаржы тек шығындарды ғана өтеуге жеткілікті болмақ. Бүгін мұнайдың бағасы аз да болса өсім көрсетті. Осы жолы Нью-Йорк тауар биржасындағы көрсеткіш 5.13%-ға жоғарылады. Қазір WTI-дің баррелі $24.61-ке саудаланып жатыр. Кеше ол $20-ға сатылған еді. Brent маркалы өнімнің мамыр айындағы фьючерсі 28.126. Баға кешегі көрсеткішпен салыстырғанда $4-ға қымбаттаған. Өткен аптада Brent алғаш рет соңғы 17 жылдағы ең төменгі көрсеткішке дейін түсті. Қара алтынның осынша құнсыздануына ОПЕК плюс келісімінің құрдымға кетуі әсер етті. Осыдан кейін шикізат бағасы 30%-ға дейін арзандап кетті. АКШ долларының индексі соңғы 3 күнде 0.12%-ке түсті. Бірақ бұл валюта нарығын тұрақтандыру үшін жеткіліксіз. Егер доллар әрі қарай нығая беретін болса, ол тек америкалықтар ғана емес, күллі әлем экономикасына зиян тигізеді. Кеше көрсеткіш 1298 болса, бүгін ол 10 базалық пунктке дейін төмендеген. Goldman Sachs атты инвестициялық банк сарапшылары мәселені реттеу үшін қаржы министрлігі мен федералды қор жүйесі бірлесіп жұмыс істеп, интервенция жасау амалын қарастыру керек. Өйткені АКШ доллары соңғы жарты айда 8%-ға дейін нығайды. Салдарынан дамушы елдердің валюталары құнсызданып кетті. Ақ үй әкімшілігі ақша несие саясатын қайта қарауда, сөйтіп экономиканы ынталандырып, оны тығырықтан шығаруға тапсырма берді. Соңынан реттеуші орган қазыналық облигациялар мен құнды қағаздарды сатып ала бастады. Оған $25 миллиард жұмсалды. Бүгінде бір күндік репо мөлшерлемесі 0-ге тең. 5 күн бұрын АКШ долларына шаққанда 456 теңгеге дейін құнсызданған валютамыздың бүгінгі бағамы 444 теңге 8 тиын. Мұнай бағасының көтерілуімен доллар индексінің төмендеуі аз да болса жағымды әсер берді. Қазір екінші дәрежелі банктерде көк қағазды сатып алу 455, сату бағамы 445 теңге. Валюта нарығына болжам жасаған сарапшылар екінші 90-да 1 доллар 482-ге дейін көтеріледі. Сосын 497 жыл соңында 523 болады дейді. Келесі жылы көп қағазды 532-ге сатып алуымыз мүмкін. Жыл соңына дейін ол 570-ге дейін қымбаттауы ықтимал. Екі жылдан соң 616, сосын 700-ге жетеді. Бұл Bloomberg терминалынан алынған мәлімет. Бар болғаны болжам екенін еске саламыз. Хабарымыздың соңында спорт жаңалықтары, олармен әріптесім Самат.